болсак, Алматыдағы ұлттық кітапханада көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығына орай еске алу кеші өтті. Иә, Темірбек Қараулы ұлттық мәдениет пен өнер саласы мамандарын даярлап, Қазақстанда алғаш музыка театрын ашуға үлкен үлес қосқан тұлға. Шарада халқымыздың руханияты үшін барын салған тау тұлғаныңшы шығармашылығы талқыланып, бұрын ескерілмей жүрген деректер айтылды. Ya, сонда я қайраткердің өмірі мен қызметіне арналған кітап көрмесі ұсынылды. Жиынға зиялы қауым өкілдері, журналистер мен студенттер қатысты. Жүргенім жылы болып аталып отыр. Театрда, кинода, кітаптарда, газет журналдарда бәрі Жүргеновтің рухын тірілтіп, оның өмір баяндарын істеген қызметтерін атқарып отыр. Құрметтеліп атқаны 125 жылдық Türk soyunun niyetimin başları batkanı bu ülkün dünyü. Sonuçta bunu keyingi urpaklar jalgastıradı, tolıktıradı. Sovet kezeğindeki Kazak memleketliliğinde Kazak öneri edebiyatın irge tasını kalagan tulga retinde Temirbek Jürgenov öte erekşe orın alat. Bir taŋ kalganım sonşa eŋbegimen ol kişining nasihatı jetispeydi.